Ассалаумағалейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Дастан Сейілханұлы. Отандық агроөнеркәсіп кешенін дамытуға жылына 100 миллиард теңгеден бөлінеді. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың халыққа жасаған жолдауында осы салаға да мән берілді. Осыған байланысты алдағы 3 жылда еңбек өнімділігімен қайта өңделген ауыл шаруашылығы өнімдерінің экспорты 2,5 есеге ұлғайтылады. Қосымша қаражат еліміздің агро саласындағы білім мен ғылымға бөлінетін мемлекеттік қолдау тиімділігін арттыруға бағытталмақ. Елбасы кезекті жолдауында еліміздегі агроөнеркәсіпті жан-жақты дамыту мәселесіне ерекше тоқталды. Бұл ретте Алматы облысындағы ірі серіктестіктегі өзгелерге үлгі боларлық ілкімді істерді атап өтті. Биыл бұл шаруашылықта 1 гектар жерден 90 центнер бидай, 70 центнер арпа жиналды. Ал жүгері алқабының 1 гектарынан жиналған өнім 18 тоннаны құраса, соядан 5 тоннаға дейін мол дақыл жиналды. Олар мұндай жетістікке италиялық тамшылатып суару және минералды тыңайтқыштарды қолдану әдісі арқылы қол жеткізген. Ал мал шаруашылығында ақыштағы генетикалық фермамен қарым-қатынас орнатудың арқасында жоғары сұрыпты ұрық сатып алуға мүмкіндік туды. Сөйтіп өнімділігі аса жоғары ірі қара эмбриондары еліміздегі ақбас сиыр мен ангус аналықтарына салынған. Сол технологияның нәтижесінде биыл 72 бұзау туды. Енді келесі жылдан бастап таналар мен құнажындар күніне 25-70 литрге дейін сүт береді деп жоспарланып отыр. Это будет очень серьезный прорыв. Осы технологияларды дұрыс игеріп малды бағалсақ, бұл сүт бағытындағы зор жетістік болар еді. Қазір сырттан ірі қара алып келу тәжірибесі бар, алайда сол Голштейн төлдерінің 30% өліп қалатыны жасырын емес. Ал жоғары сұрыпты ұрықты жергілікті аналықтарға салу арқылы біз сапалы әрі жергілікті табиғатқа тез бейімделетін төл аламыз. Сонда мал басы да асылданып, өнімділігі де артады. Шынтуайтында ауыл шаруашылық саласында қордаланған мәселе көп. Елбасы кешегі жолдауында оларды жіпке тізіп берді. Саладағы кемшін тұстарды саралау үшін білікті сарапшымен сұхбаттаспақпын. Тікелей байланыста Бараев атындағы астық шаруашылығы ғылыми өндірістік орталығының бас директоры Кенже Абдуллаев. Кенже Қожахметұлы, қайырлы күн. Елбасы аграрлық ғылым мен білімді дамытуға ерекше назар аударды. Бұл тұрғыда жаңа технологияларды көптеп енгіземіз деп жатырмыз. Оларды сауатты пайдаланатын мамандар бар ма бізде? Рахмет. Енді үлкен мәселе көтеріліп жатыр. Кешегінің өзінде де тапсырмасының өзінде елбасының уақытында берген тапсырма. Біріншіден агротехнологиялардың алға жүруі, өнеркәсіптің алға шығып жүруі үшін ол бірінші ғана ғылыммен ғана байланыстыру керек. Оның арқасында үлкен агротехнологияның алға басуы үшін ғалымдар керек. Ал ғалымдардың барлығы өзіміздің ішіміздегі жасалған нәрселер, жалталған үлкен технологиялардың бәрі адаптерит еткізіп, оны өзіміздің товар өндірушілерге енгізу туралы. Ал енді өздеріңіз білесіздер, қазірдің өзінде бұлсы біздің өзі орталықтың өзінде 3000 гектар алқапқа нақты егіншілік технологиясы ендіріліп жатыр. Ол технологияны біз Германиядан және де ақштан алып келген технологиялар. Сол технологияның арқасында, ендірудің арқасында өнімнің өзі екі есеге өсіп отыр. Егер нақтылық технологияның өзінде шаруа қожалықтары 10 мен 12, 15-ке дейін алып жатса, қазірдің өзінде орта есеппен жақсы үлкен алқаптарда біз 35 центнерден, ал өзіміздің орта есеппен 26-да 6-дан алып келатырмыз. Бұл дегеніміз, егер өткен жыл осы біздің өзіміздің орталықтың өзі 12-мен, 11-мен 12 болатын болса, біз қазір оны 26-ға дейін көтердік. Ол екі еседен асып тұр. Ал енді кешегі үлкен жолдауда айтылған мәселе, мен ойлайым, осы тұрғыда дұрыс мәселе деп. Неге? Бұл енді осы біздің жасалып жатқан үлкен жаңалықтарды ол ендіру. Ал енді біздің міндетіміз кешегі елбасының айтқандай шетелден алып келген ғалымдармен жұмыс жасап, қоян қолтық жұмыс жасап, оның технологияны бізге бейімдеп, оны өндіріске енгізу. Бұл білден бір үлкен мәселе, ол тек қана шетелдің технологиясы емес, өзіміздің де технологияны және ауыл шаруашылығындағы тауар өндірушілерді оқыту. Ал енді біз осы биылдың өзінде 1000-ға жуық шаруа қожалықтарын өзіміз оқыттық. Ал оқытқанда олардың келіп, анау қазақтың мақалы жақсы айтады ғой, білесіздер ғой, анау бір мың естігеннен бір көрген жақсы деп. Көргеннен кейін ол өзінің алқабына ендіруге тырысады. Ал енді Қазақстанның өзі өнімділігін екі есе арту үшін бұл енді бұған таңайтқыш та керек,
бұған химиялық заттар де керек. Ал енді химиялық заттар біздің өзім технология көрсететін болса, кеше ғана өздері көрді, тыңайтқыштан үнемдеу 20%-ға, ал егер химикатты үнемдеуде 40%-ға. А вы не видите, что это было? Алиенда Минали, Булджирди, Бизнди, Блин. Я, что біздің елде астық бітік шығады, оны өзіңіз білесіз. Yeah. Бірақ егін доруға келгенде кежегеміз кері тарып тұрады. Yeah. Бізде неге астық экспорты ақсап тұр? Қандай күрмеу бар? Баған айтыңыз, yeah. тыңайтқыштарға жеттедіңіз, жаңа технологиялар дедіңіз, одан бөліп тағы да қандай мәселелер бар осы салада шешілмеген? Yeah. Енді өзіміздің мәселе келетін болсақ, ол ең жаңа тыңайтқыштан басқа да бұл жерге заманауи цифрлық технология керек. Ал цифрлық технологияны өзіміздің басқа емес, өзіміздің орталықта ендіру үшін кеше ғана айтып атырмыз цифрландыру деп. Ол цифрландыруға интернет керек. Сонда цифрландырудың арқасында ол енді біздің техникаларың бір автоматтандырылады. Автоматтандырылау үшін оған интернет керек. Ал интернет жүйесі болатын болса, цифрландыруға нақтыны енгізетін болсақ, онда мен ойлаймын, тегжу болмайды деп. Ал енді осының бәрін жасау үшін бұған қаражат керек. Ал енді кешегі өзінің жаңаға президент жақсы айтып кетті ғой, 3 жылдың ішінде 100 миллиард ақшаны осыған жұмсаңдар деп. Енді мен ойлаймын, осының арқасында біз цифрландыруды да, ғылымды алға бастыруды да, бұны енгізуді де біз енді оймен атқаратын шығармыз деп ойлаймын. Ал енді өздеріңіз білесіздер, кешегі күнге дейін артта қалып болатқан технологияларды алға жүргізу енді үлкен, мен ойлаймын, бұл шешім тапқан уақытылы дер кезінде айтылған біздің елбасының үлкен әңгімесі деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Ал енді одан басқа да біздің уақытымыз шектеулі, айбет дейсіз. Рахмет, студиямен тікелей байланыста болған Бараев атындағы ғылыми өндірістік орталықтың бас директоры Кенже Абдуллаев болатын. Ал біз хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Түркістан облысында мал шаруашылығын өрістетіп, оның етін экспортқа жіберіп отырған серіктестік елдері бизнестің жол картасы бағдарламасының 2025 жылға дейін ұзартылуын құптайды. Мемлекет басшысының халыққа арнаған жолдауын мұқият зерделеген кәсіпкер Сырым Ертаев ауыл шаруашылық саласына қаржы көптеп бөлінсе, жаңа жұмыс орындарын ашуға мүмкіндік болады дейді. Сырым Махамбетұлы басқаратын шаруа қожалығы 12,000 ірі қары бордақылайды. Иран Ислам Республикасы мен көршілес Өзбекстанға ет тасымалдайды. Биылдың өзінде Иран мен Өзбекстанға 2000 тонна ет саудалады. Серіктестік басшысының айтуынша, біздің етке шет мемлекеттен сұраныс өте жоғары. Алайда оны өткізу үшін істің көзін таба білу керек дейді кәсіпкер. Аграрлық салаға жасалатын мемлекетті қолдау енді шаруашылық жұмысының аясын кеңейтуге мүмкіндік бермек. Серіктестік басшылары соны пайдаланып, тағы 10,000 ірі қара бордақылайтын кешен құрылысын бастауға ниетті екен. Жолдауда 2020 бағдарламасын 2025-ке дейін созу туралы айтылды. Ол бізге бизнесмендерге үлкен қолдау десе болады осының өзі. Сосын мына несиелер беру жөнінде қаржыландыру, көмектесу, экспортқа шығарып жатқандарды бизнесті қорғау деді. Бізге бұл үлкен серпін тигізіп отыр кәсібімізді арап дамытуға. Біз енді мынаны дамыту үшін қаржыны алып, арман қарай үлкен-үлкен шаруаларымызды дөңгелетсек деген ойымыз бар. Елбасы Қазақстан халқына арнаған биылғы жолдауында ауыл кәсіпкерлеріне шаруашылық жүргізудің жаңа дағдыларын үйрету үшін жаппай оқыту жүйесін қалыптастыру керектігін айтты. Өйткені өз елімізде өсіріп, одан дайын өнім өндіруге болатын тауарлардың көбін сырттан тасымалдап отырғанымыз жасырын емес. Мәселен, қазір Алматы облысында күріш ору науқаны қызу жүріп жатыр. Жетісулық диқандар өткен жылы әр гектардан орта есеппен 40 центнерден өнім алса, биылғы көрсеткіш одан 4-5 центнерге төмен. Күріш алқаптарының көлемі де айтарлықтай азайған. Неліктен? Бұл сауалға өңірдегі тілшілеріміз жауап іздеп көрді. Алматы облысының диқандары биыл жалпы аумағы 10,500 гектар алқапқа күріш екті. Оның шығымы жақсы болғанымен, ауа райының қолайсыздығы өнімділікке өз кесірін тигізді. Қыркүйек айында күн күрт суытып, үсік жүрсе қазанда жаңбыр жауып өтті. Ол егін орағын сәл саябыр сытқанымен, шаруалар бұйырған өнімді ысырап қылмай жинап алуға тырысып жатыр. Үш жылдан бері күріш өсірумен айналысып келеміз. Биыл 560 гектар жерге Қызылорда облысынан тұқыма келіп септік. 10-шы қыркүйекте орақты бастадық. Жұмыс кесте бойынша жүріп жатыр. Күріш жинау науқанын алдағы аптада аяқтаймыз.
Аратал ауданы ежелден күріш өсірумен айналысады. Алайда соңғы жылдары бұрын ақ күріш жайқалған алқаптар басқа мақсатта пайдаланыла бастады. Себебі білікті маман жоқ. Осы орайда олар елбасының ауыл кәсіпкерлеріне шаруашылық жүргізудің жаңа дағдыларын үйрету үшін жаппай оқыту жүйесін қалыптастыру туралы бастамасын жылы қабылдады. Алдағы үш жылда бұл мақсатқа жыл сайын қосымша 100 миллиард теңге қарастырылады. Қаратал ауданындағы шаруашылықтар әр гектардан орта есеппен 35-36 центнерден өнім алуда. Шаруалар жергілікті тұқымның шығымдылығы төмен болғандықтан екінші жыл қатарынан Қызылорда облысынан күріштің янтар сортын әкеліп егіп жатыр. Күрішпен айналысатын бізде Қазақстанда үш шаруашылық бар. Үш шаруашылық соның барлығы 1725 гектар егіп отыр. Жаңа комбайндарды алып отырмын. СЗС құрылған, 16 миллионға 16 дана трактор алынған. Күріш Алматы облысы бойынша Балқаш пен Қаратал ауданының аумағында ғана өседі. Қараталда өткен жылы 3000 гектардай алқапқа күріш егілсе, ол биыл екі есеге дейін кеміп кеткен. Оны дұрыс жолға қою үшін тұқым шаруашылығын қалпына келтіріп, білікті мамандарды даярлауымыз керек, дейді шаруалар. Ардақ Айбарлы, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан, хабар 24. Осы аграрлық сала алға басу үшін жаңа технологияларды енгізу қажет, дейді мамандар. Бізді марал шаруашылығының даму барысы да қызықтырады. Шығыс Қазақстан облысында 1500-ден астам маман осы бағытта еңбек етеді. Қазір марал өндірушілердің республикалық палатасының төрағасы Нұрлан Тоқтаров тікелей байланыста. Қайырлы күн, Нұрлан Зейнеулы. Шығыс өңірдегі марал шаруашылығының әлеуеті қалай, және өндірілген тауарды қай мемлекеттерге экспорттап жатырсыздар? Жалпы нарықта сұраныс бар ма? Рахмет. Бізде қазір біздің өнімімізді шетелге шығарып жатқандарымыз ол Корея, Гонконг, Қытай, басқа мемлекеттерге апарып жатырмыз. Сұраныс жылдан жылға көбейіп жатыр. Соның қазір біз жоғары сапалы тауарларды шығарып, сол жақта шикізатта емес, оны мәнерлеп, сол жаққа бағасын көбейтеміз деп, сонда келесі айда Шанхайда болатын халықаралық жәрмеңкеге біздің ауыл шаруашылық министрлігімен басқарып, сонда бір қатысамыз, сол жерде жаңадан барып контракторға отырамыз деп ойлап отырмыз. Біздің өніміздің бүкіл әлемге танымалық болғандықтан, оның қазіргі күнде осындай сапасын көтеріп, жаңа технологиялар пайдаланып, сол мен айналысып отырмыз. Түсінікті. Ал енді, енді бұл саладағы тауар өндірушілер жаңа технологияларды енгізіп жатқан болар? Біздің ең үлкен мәселеміз болғанда, мал аналықтардан, 100 аналықтан біз жылына 35-40-тан қосқа ауылдан көбейте алмайтынбыз. Сол үш жыл бойы қазір біз шетелден тәжірибелі, жоғары білімді маманды профессор Чан Шаумин да келіп, осынан қолдан ұрықтандырып жатырмыз. Биыл қазір дәл сондай жұмыс өткізіп жатырмыз. Қатонқарағай ауданы, Ұлан ауданы, Зырян ауданында осы жұмыстарды жүргізіп жатырмыз. Осы арқылы біз былтырғы ұрықтандырған бойымыз 35-40-тан бұрынғы жай болып жатса, біз мұнда 80% алдық шығуда. Басқа да жаңа технологияда пайдаланып жатырмыз. Ең біріншісі бізде қазір тауарларды осы жерде мәнерлеп, содан жаңа өнім шығарып беріп жатырмыз. Маралдың сол өнімді біз қазір... Түсінікті, Нұрлан Зейнеулы. Айтыңызшы, осы маралдың мүйізінен, етінен мың түрлі ауруға ем жасайтын білеміз. Осыны отандық медицина саласына қолдануға бола ма? Енді сол жағынан біз айтатынымыз, біздің осы жерде 18 шаруа қожалықтарының әрқайсысында сауықтыратын орындары бар. Соған жылдан-жылдан келіп жатқан адамдар өздері келіп, осы жерде бізде екі ай бойы осы жерде ем алып, соның бір жылға дейін өзінің иммунитеті жоғары, өзі ауырмайды, сырқамайды, сондай неп жатқандарды көріп, біз осындай нелердің бәрін пайдаланып жатырмыз. Бүкіл Қазақстан бойы біз 30 шақты жерде жаңадан осындай сауықтыратын орындарды ашқанбыз. Ең үлкендері соның ішіндегі Алматыда, Астанада, Бурабайда, былтыр жаңа Ақтөбеде жаңадан ашылды осындай сауықтыратын орын. Сон біздің айтатынымыз, осы біздің өнімімізді ең бірінші Қазақстан адамдарына қалтыру керек деп. Соған қазір айтып жатқандарымыз, елбасы айтқан бойынша ішкі туризмді көбейту, шеттен туристерді әкелу үшін осындай біз сауықтыратын орындарды көбейтейік деп жатырмыз.
Рахмет, тәлеттеңіз арта берсін дейміз. Бізбен тікелей байланыста болған марал өсірушілердің республикалық палатасының төрағасы Нұрлан Тоқтаров болатын. Ертіс өңірінің дихандары биыл енгізген цифрлық технологиялардың игілігін көруде. Тың әдістің арқасында астық және көкөніс шығымы көбейді. Пилоттық жоба жөнінде әріптесім Ақмарал Есімханова айтып береді. Павлодар облысы екінші нан атанған картоптың отаны саналады. Бұл көкөніс түрін өсіретін шаруашылықтардың көбі Ақтоғай ауданында шоғырланған. Вот, мы трогаемся, нажимаем кнопочку, руль, все, навигация активирована. Механизатор Игорь Ночевка жоғары технологияны менгеріп алған. Техниканың тілін тапқан маман комбайның жүрісіне ғана жауапты. Яғни операторлық қызмет атқарады. Қалған жұмысты жаңашыл дүние істейді. Бұл ауыл шаруашылығы менеджментінің заманауи жүйесі. Қожалық қолданыстағы техниканың барлығын GPS навигаторлармен жабдықтаған. Мы задаем параметры, добиваем точку А. Жүйенің көмегімен параметрлерді белгілейміз. Мәселен, трактордың жүру жолын жазамын. Яғни GPS навигатордың көмегімен өнім алынатын учаскелердің бойымен жүріп өтеміз. Осылайша біз қажет емес жерде жүреміз деп алаңдамаймыз. Барлық жұмысты заманауи техника тындырады. Біз тек бақылаймыз. Ертіс өңірінің фермерлері биылғы жылдан бастап жер шаруашылығын нақты жоспарлау бағдарламасына көшкен. Пилоттық режимдегі жобаның арқасында шаруашылықтағы барлық өндірістік процестер оңтайландырылды. Мәселен, топырақты өңдеу барысында жұмсалатын гербицидтер, тыңайтқыштар мен минералдарды барынша үнемдеуге мүмкіндік бар. Цифрлық технологиялар өнімділікке де әсер етті. Биылғы жылы бұл шаруашылық 860 гектар жерге картоп егіп, әр гектарынан 35 тоннадан өнім алуда. Шаруалар күзгі жиын терімді кештеу бастады. Дегенмен цифрлық технологиялардың арқасында науқан уақытында аяқталатына сенімді. Күзгі жиын терім екі аптаға кеш басталды. Дегенмен күн райы қолайлы болып тұрғанда көкөністі шашып төкпей жинап алу керек біз. Биылғы жылғы орақ науқанына өкпе жоқ. Өнімділік жақсы. Жуықта сәбізді жинауға жаппай кірісеміз. 240 гектар жерден көкөніс жинаймыз. Шаруашылықта асқан дәлдікпен жоспарлау дегеніміз сан мен сапаның сәйкестігі. Басқаша айтқанда, ақылды технологиялы ақпараттық жүйелер көктемгі дала жұмыстарын жоспарлап, болашақ өнімділік көлемін есептеуге де мүмкіндік береді. Жер шаруашылығын нақты жоспарлау жобасын қолға алдық. Қазіргі таңда бұл бағдарламаға мемлекеттік деңгейде назар аударылуда. Бізде заман көшінен қалмаймыз. Бүгінде шаруашылықтағы техниканың барлығы GPS навигаторлармен жабдықталды. Өндірістік үдерісті техниканың көмегімен қадағалаймыз. Уақыт пен ресурстарды да үнемдейміз. Жергілікті шаруалар жыл сайын облыс халқының сұранысынан бірнеше есе артық өнім алады. Мақсат бір – жиналған өнімнің сапасын жоғалтпау. Ол үшін шаруашылық өкілдері көкөністі жыл 12 ай сақтауға мүмкіндік беретін қойма салады. 28 мың тонна картоп пен сәбізге шақталған қойма жанынан жүк терминалы бой көтермек. Бүгінде Павлодардың картобы еліміздің оңтүстік өңірлерімен Ресейге тасымалданып жатыр. Десе де шаруалардың көңілі көпті. Себебі осы жылы Өзбекстан нарығына жол жабылды. Көрші ел фитосанитарлық рұқсат құжатын өнімді тасымалдағанға дейін бір айлық мерзімде жолдауды талап етіп отыр. Ал бұл өңір шаруалары үшін қолайсыз. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов, Жан Алексей Аменницкий, Хабар 24, Павлодар облысы. Жолдаудың ілкімді тұстарын әріптестерім өз материалдарын арқау еткен. Олар жайында сәл кейінірек айтамыз, сондықтан арнамыздан ауыспаңыздар. От сахи до GPS-навигатора, как цифровые технологии помогают аграриям получать высокие урожаи. И поможет ли цифра выстроить бескоррупционную систему субсидирования крестьян? Обо всем в этом выпуске программы «Цифровой Казахстан». Еще относительно недавно аграрии в своем нелегком труде надеяться могли разве что на собственную мускульную силу да мощь пары валов. В наши дни уже и высокопроизводительными тракторами с многочисленными интеллектуальными системами на борту мало кого удивишь. Сельскохозяйственная наука современности уже не обходится народными приметами. Мокрым пальцем, по которому определяют, откуда ветер дует, или веточкой в земле для получения данных о влажности. Да и взаимоотношения между участниками процесса сельхозпроизводства уже не те. Здесь крестьянину нужны субсидии, там элитные семена, тут горючее по льготной цене. Учесть все пожелания и увидеть все сложности одними только человеческими силами было бы, наверное, невозможно.
Но на помощь приходят цифровые технологии. В профильном ведомстве разработчиков ждут с нетерпением. Вопросов с каждым днем все больше, их решения тоже нужны вот-вот, сегодня, в этот час, в эту минуту. На сегодняшний день в рамках программы ЕАПК уже создан определенный пул проектов. Это порядка 45 проектов уже создано. Получается, сейчас мы создаем всю инфраструктуру для IT-компаний. Мы весь этот пул проектов разместили на сайте Astana Hub, получается, и там уже идет бурное обсуждение. Мы размещаем свои проекты тех заданий. По тех заданиям какая-либо IT-компания предоставляет свои возможности, определяет свои возможности и предоставляет нам свое видение, как это дальше будет. Любое решение в угоду конкуренции, конечно, можно заменить на более эффективное. И тут разработчикам все карты, что называется, в руки. Если предложат что-то более интересное, их предложение и возьмут на вооружение. Например, вот сегодня на рынке у нас сразу с нами работает одна компания, компания А, которая реализует минеральные удобрения, и она работает с Северно-Кавказской областью, например, да, ВКО и Акмолинской областью. Все, это получается система, работает на три области. Например, новая IT-компания увидела, например, и она более лучшее решение приняла. Также она хочет, например, именно систему минеральных удобрений доработать или создать новую. Также она создает. Ну и она может осуществлять это уже в других областях, например. Цифровизируют сегодня и систему субсидирования во избежании, так сказать, искушений и казусов. Они до недавнего времени случались в республике во множестве. Внедрение цифровых решений поможет коррупционную составляющую исключить и донести так нужную фермеру помощь до него. Полностью автоматизирована услуга по субсидированию стоимости удобрений. То есть с 1 февраля у нас принимаются заявки в электронном виде посредством веб-портала e-gov.kz, либо на альтернативной основе через госкорпорацию. То есть на сегодняшний день услуга полностью автоматизирована, информационная система сама проверяет данные заявки путем интеграции с другими информационными системами. Человеческий фактор в этой системе исключается, решение принимает компьютер. И договориться с ним, как показывает практика, невозможно ни при каких обстоятельствах. Плюс сокращаются сроки на получение государственной помощи. Чтобы получить субсидию на удобрение, он заходит на e-gov-портал и подает заявку в электронном виде посредством ЭЦП. У него должно быть ЭЦП. То есть если заявка принята, значит все требования уже соблюдены. Цифровые технологии сегодня помогают крестьянину и в поле. GPS-навигатор на тракторе, информация о состоянии земли со спутника, решения, идущие с сельскохозяйственным делом дня сегодняшнего, рука об руку. GPS-навигатору, она будет полностью двигаться техника, например, да, это уже в первую очередь, это уже, например, сжигание топлива по-любому мешает в первую очередь. Ну и внесение удобрений, например, да, получается, мы будем создавать один общий банк, например, по все года. Труженику села современности уже не обойтись без новомодных приспособлений и устройств. Они вместе с опытом сельскохозяйственного деятеля и дают тот самый ощутимый результат. Импортозамещение, увеличение производства зерновых, мяса. Пользу же от всех этих решений вполне очевидную может ощутить каждый из живущих в большой стране. Ну а узнать обо всех цифровых новинках вы по-прежнему можете в программе «Цифровой Казахстан». Эфирде жаңалықтар біз жалғастырамыз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына жасаған жолдауында медициналық құжаттарды цифрландыру бағытына да мән берді. Назар аударайық. 2019 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап барлық емханалар мен ауруханалар медициналық құжаттарды қағазсыз цифрлық нұсқада жүргізуге көшуі тиіс. Бұл 2020 жылға қарай бүкіл тұрғындардың электронды денсаулық паспорттарын жасауға кезектерді бюрократияны жоюға, қызмет көрсету сапасын арттыруға мүмкіндік береді. Осыған дейін жасалған кардиологиялық және нейрохирургиялық кластерлердің тәжірибесін пайдаланып, 2019 жылы Астанада ұлттық ғылыми онкологиялық орталықтың құрылысын бастау керек.
Осыдан бір жыл бұрын Ақтөбе облысының медицина саласында бірыңғай электрондық жүйенің іске қосылғанын айтқан болатынбыз. Білуімізше, өңірде электронды денсаулық сақтау паспортта жасалып жатыр. Дәл қазір Ақтөбеден медицина ғылымдарының докторы, Ақтөбе медициналық кластерінің бас дәрігері Рүстем Исаев байланысқа шығайын деп тұр. Рүстем Қанапияұлы, қайырлы күн. Электронды ақпараттық жүйенің тиімділігі қандай? Қысқа әрі нұсқа жауап берсеңіз. Саламатсыздар ма? Біздің Ақтөбе облысында цифровизация жұмыстары жүргізіліп жатыр. Енді біздің мына медицина орталығына келсек, былай айтқанда, біздің дәрігерлерге жұмыстарымыз қазір жеңілденді. Өйткені қазіргі таңда дәрігерлер ауру тарихын жазбайды, бәрі компьютердің ішінде. Анализдер, жаңағы результаты, жаңағы компьютерная томография, рентген снимкілердің бәрі сол ненің ішінде, компьютердің ішінде болады. Енді емханаларға көшсек, қазіргі таңда мына шират екесе азайды. Өткені қазір халық келеді, электронды талонды алады, өз уақытымен дәрігерге келеді. Дәрігерлердің де жұмысы азайды. Өткені қазір амбулаторный карталарын аз жазады, науқасқа уақыты көп бөлінеді қараған кезде. Енді қаражатқа келсек, осы цифровизацияның арқасында біздер мына біздің ауруханамызда 2,5 миллиондай біздер қаражатымызды тиімді отырмыз. Өткені бұрын біздер рентген пленкілерді сатып алатын енді, қазіргі мына цифровизацияның арқасында сол информацияның бәрі компьютердің ішінде. Дәрігерлер өз уақытында алады да қарай береді. Енді осы цифровизация бойынша біздің жұмыстарымыз ары қарай жалғасып жатыр. Ақтөбеде медициналық кластер орталығы құрылды ғой, қолданысқа берілгелі қандай оң нәтижелерге қол жеткіздіңіздер? Енді бұл біздің осы Ақтөбе облысында медициналық орталығына құрылғанына 2 жыл болды. Енді осы 2 жылдың ішінде біздер бірталай жұмыстар жасалды. Оның ішінде мынау біздер озық технологиясын енгізіп жатырмыз, мына международный стандартқа сәйкес үлкен-үлкен операциялар жасалып жатыр. Бұрын енді Астанада, Алматыда жасалып жатқан операциялар қазір біздер осы батыс аймағында біздер өзіміз жасап жатырмыз. Мына батыс аймағынан біздің мына Атырау қаласынан, Ақтау, Орал, Қызылорда қаласынан науқастар келіп, бізден осы жерден жоғары технология операциялар алынып жатыр. Енді біздер жаңа халықаралық қарым-қатынастар жұмыстарымыз жүргізіліп жатыр. Біздер жаңа стратегический партнер дейміз ғой, оңтүстік Корея, Турция, Америкамен біздер тығыз жұмыс істеп жатырмыз. Солардың мамандары келіп, мына біздің мамандарымызды үйретіп, үлкен операциялар жасап жатырмыз. Енді біздің бір мақтанатымыз осы 2 жылда біздер осы трансплантация бойынша үлкен бір операциялар жасап жатырмыз. Енді мақтануға болады, біздер мына 50 үстінде біздер трансплантация жасадық. Оның ішінде 12 бауыр ауыстыру және 46 бүйрек ауыстыру. Бұрын Астанадан мамандар келіп бізге көмектесін еді. Қазіргі таңда біздің дәрігерлер өздері жасап отыр сол операцияларды. Енді ары қарай біз жұмысымызды жалғастырып жатырмыз. Мына травматология бойынша эндопротезирование, таза бедренный суставы, коленный суставы, соның бәрін біз жасап отырмыз. Мына биыл осы 19 жылы алла болса біздер мына чекап центр государственный частный партнерствомен салып жатырмыз. Бұрын мына елбасымыз айтты ғой, халықаралық араластық, біздің мына көп науқастар шетелге көп шығады емделуге. Енді осы біздің батыс аймағындағы біздің еліміз біздің Ақтөбеде ем алатын болады. Өткені сол оңтүстік Кореяның мамандары бізге келіп науқастарымызды қарайды. 5 жылдың ішінде біздер дәрігерлеріміз үйретіп сол озық технологиялардың бәрін осы жерде өткіземіз. Центр ядерной медицины салынып жатыр. Алла қаласа осы 19-20 жылдары салынып бітеді. Мына онкология бойынша үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Ары қарай енді біздер дамып жатырмыз осы тамаша. Қауырт қызметіңізге қарамай, уақыт бөліп бізбен сұхбаттасқаныңызға рахмет. Құрметті көрермен, бізбен тікелей байланыста болған медицина ғылымдарының докторы дәрігер Рүстем Исаев.
Медициналық қызмет сапасын артыру мақсатында саладағы учаскелік қызметкерлердің жалақысын 20%-ке көтеру жоспарланып отыр. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың халыққа арнаған жолдауындағы бұл бағдарлама 2019-2020 жылдарда жүзеге асатын айтылды. Яғни келесі жылдан бастап дәрігерлердің орташа жалақысы 144 000 теңгеден 164 000 теңгеге өседі, ал мейірбикелердің орташа айлығы 101 000 теңгеден 116 000 теңгеге дейін көтерілетін болады. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев халыққа арнаған биылғы жолдауында медицина саласын сынға алды. Тіпті кей ретте сырқаттанған азаматтар өзге мемлекеттерде емделуді қалайтын тілге тиек етті. Бұл салада бір түйткілдің бары рас. Елбасы денсаулық сақтау министрі Елжан Біртановқа өз шаруасына мығым болуды тапсырды. Жолдауды тыңдаған дәрігерлер жайында тілші әңгімесі. Дастор кенттік ауруханасы жанынан асылған мергерлік күтім бөлімінің ашылғанына көп болған жоқ. Ардагер зейнеткерлерге арналған екі палатада 10 адам ем қабылдап жатыр. Мұнда олар дәрігердің тұрақты бақылауында болады. Түрлі жаттығулар жасап, саулықтарын түзейді. Давлением болды, 150-160 болып келгенмін. Жаман емес, қазір 4 күн ішінде де жақсы ем алып жатырмын. Жақсымын, үйдің қасынан ашылған жақсы. 10 күн емін алады, 10 күн былай профилактикасыз бәрін беріп жатыр мына несін жаңағы. Массажын бәрі бар. 13 мың тұрғыны бар кенттік ауруханада 12 маман дәрігері бар, 8 орын әзірге бос тұр. Жедел жәрдем жалпы кеңес беру балалар бөлімі тұрғындарға қызмет көрсетеді. Рас, соңғы жылдары дәрігерлер жетіспеушілігі қалыпқа келе жатыр. Мемлекеттің қолдауымен жас мамандар ауылға орала бастады. Солардың бірі Астана медициналық университетінің түлегі Мақсот Базарбаев. 2016 жылы бітіріп, дипломмен ауылға бағдарламасымен Дастор кентіне келіп жасап жатырмын. Мұнда келгелі бері жағдайым жаман емес. Үй берілді, көтерме ақы берілді, және де осында халыққа қызмет көрсетіп жатырмын. Мақсоттан үлгі алып ауылға атпасын бұрамын деген маман дәрігерге мұнда жұмыс жеткілікті. Бізде де кардиолог мамандар, лор мамандар, құлақ мұрын қарайтын, сонымен қатар окулист маманы, енді қазіргі сосын дерматолог мамандары енді қазір осы біздерге қажет болып саналады. Сосын жалпы қажеттілігіне сай өзіміз шақырып отырамыз осы мекемеге. Облыстан шақырамыз, кейде қажет болатын болса ауданнан шақырып қажетті көмек көрсетеміз медициналық. Жалпы Атырау облысы бойынша 122 маман дәрігер жетіспейді. Бұл түйінді мәселені шешу үшін мемлекеттік бағдарламаға сүйенген атқарушы билік жоғарғы оқу орындарымен келіссөздер жүргізуде. Жас мамандардың аяғынан қас тұрып кетуін жергілікті билік өз мойындарына алып отыр. Өткен 2 жылда 5 маман дәрігерге баспанамен қамтамасыз етілді. Келер жылы 5 қызметтік пәтер алу жоспарының үстінде, онан бөлек мамандарға 168 000 теңге көлемінде көтерме жәрдемақысы қарастырылған. Жолдауда елбасы аузынан шыққан жылы лебіз ақжелеңдердің келешекке деген сенімін нығайта түскені анық. Әсіресе бұл ауыл дәрігерлері үшін ерекше қолдау болғалы тұр. Арыстан Беккенже, Темір Алыстанға деп Жандас Рахметуллин, Хабар 24, Атырау. Ақтөбе облысында мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде 21 амбулатория салынса, оның көбі ауылдық жерлерде ашылды. Халыққа биылғы жолдауында президент Нұрсұлтан Назарбаев елді мекендерде алғашқы медициналық санитарлық көмектің қол жетінді болу керектігін баса айтты. Әрбір қазақстандық отбасының өмір сапасын жақсартып, ұлттың саулығына басымдық беру керектігін тапсырды. Мынау Кеңес Нокен атындағы ауылдағы ескі амбулаторияның ғимараты. 7000-нан астам тұрғыны бар ауыл үшін алақандай бөлме тарлық етті. Жеке кабинет жетпегендіктен дәрігерлер бір жерде қабылдау жүргізетін. Енді ол күндер артта қалды. Биыл маусым айында ауылда жаңа амбулатория ашылды. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде салынған нысанда қажетті жабдық пен білікті маман жеткілікті. Бізді қинайтын анализетіне Қарғалыға баратын едік. Міне, бір жетінің ішінде Қарғалыға бармай, ол жерден біз анализімізді тапсырып, мына қарттарға, жастарға өте қолайлы болды. Мына үйін айында осы емхананы ашып, көмекті жақсы көрсетеді, үйге шақырсақ келеді, дәрі-дәрмектеріміздің бәрін беріп, әр кабинетке келгенде ашық, мына жері өте жағымды. Ауыл тұрғыны Назгүл Бисеналинаның айы күні жақындап қалған. Келіншек ауыл дәрігерінің бақылауында. Үш баланың анасы егіз сәби күтіп жүргенін айтады. Бұрын ескі ғимарат болатын, ол жерде отшырт көп болады, адам көп болады. Ескі ғимараттың іші тар болғасын жерде ауа тар болады. Ошу баламен келесің кейде, сонда әзде баланың жағдайы кетеді, адамдарында жағдайы кетеді, үлкен кісілер отырады, ол кісілердің де жағдайы кетіп сөйтіп жатады. Ал мына қазір енді жаңа здание бергелі жақсы болды.
барлығыда. Ауылдық амбулаторияда 5 білікті дәрігер қызмет етеді. Олар күнне 100-ден астам тұрғынды қабылдап емдом жасайды. Учаскілік дәрігерлер елбасының өз жолдауында 2019 жылдан бастап жалақыны көтеру туралы айтқанын қуана қабылдаған. Жаңа амбулаторияда күндізгі стационар бөлімі де бар. Тұрғындар бұрынғыдай көрші ауылға қатынамайды. Бұрын біз үйленіпке баратынбыз, қазір жақын жерде уақыт қада тиімді, жұмыс уақытында келіп қаралуға болады. Қазір суық тиіп, бір апталық ем алып жүрмін. Барлығы уақытында, очередь тез келеді, уақыт жағынан өте тиімді. Өте жақсы көрсетеді қызметті. Барлығы да сауатты, барлық жағынан түсіндіреді, кез келген сұрақты алаңыз жауабын алуға болады. Өңірде мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде 26 медицина нысанын салу жоспарланса, оның 21-нің құрылысы аяқталып, халық игілігіне тапсырылды. Жалпы 2020 жылға дейін ауылдық жерлерді денсаулық сақтау нысандарымен қамтамасыз ету мәселесі толық шешіледі. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдығалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе, Хабар 24. Осы ретте павлодарлықтар да минималды жалақының көбеюі, халықтың қауіпсіздігін қамтамасыз ету және әлеуметтік көңіл күйді арттыруға бағытталған шараларға аса мән беріп, өз пікірлерін ортаға салды. Бұл да болатын болса, мұғалімдер педагогика саласының мамандарына үлкен стимул деп білеміз. Бүгінгі күні барлығымыз айтып жатамыз, мысалы, орта сала білім басында көп деген білім саласында реформалар болып жатыр деп айтамыз. Бірақ бүгінгі саланың ішіндегі негізгі осы реформаларды бүкіл әлемдік деңгейде бір көтеру үшін, бәсекеге қабілетті болу үшін жасалып жатқан жаңалықтар деп білеміз. Сонымен қоса, негізгі түйін Назарбаев зияткерлік мектептерінің іс тәжірибесін алып, бүгінгі орта білімге орналастыру сол іс тәжірибесін жүзеге асыру болып талады. Бүгінгі күнде мемлекеттік қызметкерлерінің жалақысы төмендеу екен ешкімге бұл құпия емес. Біздің өңірге келетін болсақ, қазір мемлекеттік саласында бос тұрған жұмыс орындары бар. Осының бәрін толтыру мақсатында елбасының айтып өткені, жылдың басынан бастап өздеріңіз білесіздер, Маңғыстау облысы, Астана қаласының әкімшілігі, юстиция министрлігі, одан кейін мынау мемлекеттік іс-қимыл агентствосы, осы төрт мемлекеттік орган пилотты түрде, пилоттық жоба өзінің бүгінгі күнде жаңа нәтижесін көрсетіп отыр. Жалақылар 2,5 есе өсіп отыр. Мемлекеттік жұмыстың қызықшылығын көрсетіп отыр. Сондықтан арман қарай мемлекеттік жұмысқа да жастарымыз білімді келеді деген ойдамыз. Елбасының жолдауында әрбір сөзі осы адамға арналды. Адамның қауіпсіздігі, адамның денсаулығы, адамның білім алу, әрине еңбектену, соған қандай жасау керек, бүгін осы үкімет соған қандай шара қолдану қойып, соның бағыт-бағдарын көрсетіп берді. Оның ішінде әрине осы біздің мемлекеттің, Құдайға шүкір, байлығы жетерлік, бірақ дегенмен оны ұқыпты, тиімді пайдалану тағы да оны ерекше атап өтті. Қазақстан 2050 жалпыұлттық коалициясы бүгін мемлекет басшысының жолдауындағы басты мәселелерді талқылап жатыр. Алқалы жиынға жетекші партиялардың өкілдері, парламент депутаттары мен ассамблея мүшелері қатысуда. Келелі кеңестен әріптесін қорғанның ұлығы жабызды. Халықты рахмет, Дастан. Жолдау әлеуметтік жаңғыруымыздың негізі болады. Жаңа құжатта айқындалған міндеттерді орындау үшін елдегі саяси партиялар енді бірігіп жұмыс істеуі қажет. Жиында алғаш боп сөз алған Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары Мәулен Әшімбаев осындай ойын білдірді. Жалпы кешегі жолдауда айтылған дүние көп қой. Әсіресе білім ғылымды дамыту, ішкі істер органдарын түбегейлі жаңғырту, мұғалімдердің мәртебесін арттыру үшін арнайы заң қабылдау, ең төменгі жалақы көлемін 1,5 есеге арттыру, жастар мәселесіне ерекше көңіл бөлу мәселелері бұл кім-кімді болмасын қуантқаны белгілі. Қазір енді осы ойда өзінің ойын білдіру үшін менің қасыма Жас Отан жастар қанатының төрағасы келді. Данияр Мырза, жалпы биылғы жолдаудың сіз үшін ерекшелігі неде болды?
Әрине, бұлғы жолдау әлеметтік болды. Мен үшін ең біріншісі ол ғылым мен білімге ішкі өнімнің 10%-ның бөлінуі мен үшін бұл революциялық қадам. Және екіншіден ол бұлғы жылдың 2019 жылдың жастар жылы болып белгіленуі ол жастар үшін үлкен жаңғыру, жастар үшін үлкен жаңару. Негізінен біз Жас Отан жастар қанаты болып жуырда ұлттық патриоттық актіге қол қойдық. Ол пактіге 15 жастар ұйымдары қол қойып, біз үлкен іш жоспарын жасайын деп атырмыз. Және сол жоспар бойынша біз осы 2019 жылы жастардың көкейсінде жүрген мәселелерді көтеріп, жобалар жасап, үлкен мәселелерді көтерейін деп атырмыз. Негізінен 2019 жыл Қазақстан жастары үшін үлкен бетбұрыш жасайтын жыл болады деп мен сенімдімін. Рахмет. Жалпы бүгін кезекті отырыс өтіп жатқан жалпы ұлттық коалиция елдегі 5 саяси партияның 24 ірі қоғамдық бірлестіктің басын біріктіріп, 6,5 миллион қазақстандықтың мүддесін қорғайды. Алдағы уақытта осы коалиция мүшелері жолдауды түсіндіру мақсатында ел-елді араламақ, ал Нұр Отан партиясы өз кезегінде жолдауда айқындалған міндеттердің орындалуын қадағалау үшін арнайы мониторинг жүргізіп отырады. Дастан, әзірге мендегі ақпар осы, сөз кезегі өзіңізді. Рахмет, маңызды жиыннан тікелей байланысқа шыққан әріптесім Қорған Төреғожа болатын. Қазақстан қарыштап дами түсу үшін сыртқы саясатта бейбіт сүйгіштік бастамаларды көтеріп, оларға қолдау көрсетуді жалғастыра беру қажет. Мұндай ұсынысты президент Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқына арнаған жолдауында жариялады. Бүгіннің өзінде еліміз әлемдік саясатта өзіндік орнын қалыптастырды. Жыл басында Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесіне төрағалығын абыроймен атқарды. Қауіпсіздік кеңесінде елбасының қатысуымен жаппай қырып-жою қаруын таратпау, сенімді нығайту шаралары тақырыбында пікірталас өтті. Маңызды міндет жүктелген бір ай ішінде еліміз 30-дан астам жиынға ұйытқы болып, бірнеше тұжырымдамалардың қабылдануына септігін тегізді. Президент тағы қожайыны Дональд Трамппен жеке кездесіп, ақш пен стратегиялық серіктестік жөндегі уағдаластыққа қол жеткізді. Тамыды елдермен де татуылымыз бекем. Бір белдеу, бір жол бағдарламасы Қытаймен қарым қатынасымызға тың серпін берді. Сирия соғысын тоқтату үшін Астана бейтарап алаң ұсынып, тиімді келіссөз форматын қалыптастырды. Еуразиялық экономикалық одақ табысты жұмыс істеуде. Жалпы бұл еліміздің сыртқы саясатта атқарған істерінің бір парасы ғана. Әлбетте, кідіріп қалмау маңызды. Сондықтан елбасы қазіргідей күрделі жағдайға сыртқы саясатта ұлттық мүддені прагматизм қағидаттарына сәйкес ілгерілетудің заман талабы екенін атап өтті. Наш миролюбивый курс и четко определенные в этой сфере приоритеты полностью себя оправдывают. Отношения Казахстана сегодня с Российской Федерацией являются эталоном межгосударственных связей, и мы продолжим это направление. Успешно функционирует Евразийский экономический союз, который состоялся как полноценное интеграционное объединение и активный член мирового экономического отношения. Открыты новые страницы взаимодействия в Центрально-Азиатском регионе. Поступательно развивается всестороннее стратегическое партнерство Китайской Народной Республики, один из важных пунктов нашей внешней торговли. Программа «Один пояс, один путь» придал новый импульс нашим отношениям с Китаем. В непростых современных условиях внешняя политика Республики Казахстан требует адаптации, продвижения национальных интересов на принципиальных и прагматических параметрах. Министерству иностранных дел надо проводить эту работу. Нью-Йоркке Қазақстан премьер-министрінің орынбасары Асқар Жұмағалиев бастаған делегация келді. Делегация құрамына министрлер, ұлттық компаниялардың басшылары, кәсіпкерлер мен банкерлер кірген. Олар өзгеріп жатқан Еуразиядағы Қазақстанның орнатты форумның жұмысына қатысты. Осы басқосудың негізгі мақсаттары тікелей инвестицияларды тарту, Астана халықаралық қаржы орталығын дамыту және жекешелендіру бағдарламасын алға бастыру болған. АҚШ-тың халықаралық қатынастар кеңесі елдің зияткерлік орталығы саналады. Осы жерден АҚШ экономикасының 80% бақыланады. Сондай-ақ ақ үй мен конгресске нұсқаулар әзірленіп, маңызды инвестициялық болжамдар жасалады. Бұл жолы мұнда қазақстандық делегация болды. Асқар Жұмағалиев екі елдің қарым-қатынасына тоқталып, келешегін сөз етті. Now it's time to build upon positive trends.
Қазір екел үшін қалыптасқан оңтайлы үрдістерге сүйеніп, инновациялар мен білім саласындағы жобаларды жүзеге асыратын кез келді. Соңғы бірнеше жылда Қазақстан ауқымды реформаларға негізделген бағдарламаны аяқтады. Осының арқасында еліміздегі іскерлік, инвестициялық ахуал жақсара түсті. Асқар Жұмағалиев ақыш кәсіпкерлерін ақпараттық технологиялар, металлургия, машина жасау, ауыл шаруашылық, азық-түлік пен химия өнеркәсібі салаларында бірге жұмыс істеуге шақырды. Ол сөз арасында Қазақстандағы цифрландыру бағдарламасы туралы да баяндап берді. Ал форумның ашылуында сөз алған Самұрық Қазына ұлттық әл-ауқат қор басқарма төрағасының орынбасары Әлік Айдарбаев қордың 2018-2028 жылдарға арналған жаңа стратегиясымен таныстырды. Бұл шараға 250-ден астам американдық компаниялардың басшылары, өкілдері қатысып отыр. Әрине жаңа жобалар талқылап жатыр. Негізгі маңызы бұл елбасының ақшқа жасаған іссапарына 8 айдан кейін соның жалғасы ретінде сол кездегі бастамаларды ары қарай жалғастыру бойынша жұмыстар жүріп жатырмыз. Ақш іскерлер қауымының өкілдері Астана халықаралық қаржы орталығына көз тігіп, Қазақстандағы бизнесті дамыту мүмкіндіктеріне қызығушылық танытты. Қаржы орталығының басқарушысы Қайрат Келімбетов қатысушылар тарапынан түскен көптеген сұрақтарға жауап берді. Форум аясында өткен бір сессияны Ақш мемлекеттік хатшысының бұрынғы көмекшісі Дэвид Меркель басқарған. Қазір Атлантикалық кеңесте ғылыми орталықты басқаратын ол Қазақстанның даму жолын мұқият бақылап жүр екен. Ақштың халықаралық қатынастар бойынша кеңесі Қазақстан делегациясымен өткен кездесуді құп көреді. Форумға қатысқан америкалық кәсіпкерлер Қазақстандағы жекешелендіру мен инвестициялық мүмкіндіктер туралы білгеніне риза болды. Қазақ елінде инвестициялық ахуал керемет. Шеврон мен Exxon Mobil сияқты компаниялардың Қазақстанда жұмыс істейтінін білеміз. Демек, тәжірибе бар. Енді ол компаниялардың мұнай-газдан өзге де салаларда ынтымақ орнатуға мүмкіндіктер зор. Бақыт Топтаева, Майра Абдрахманова, Ринат Садыров, Хабар 24, Нью-Йорк. Мемлекеттік қазынадан 1 триллион 681 миллиард теңге бөлінеді. Күні кеше елбасы жариялаған жолдаудағы тапсырмаларды орындауға осынша қаржы қажет. Қыруар қаражат қайда жұмсалады? Бұл жайында экономика шолушысы Мерлан Алтынбек айтып берсін. Мерлан, сонымен мемлекет басшысы қай салаға қаржы бөлуді тапсырды? Рахмет, Дастан Армағайын. Я елбасының жыл сайынғы халыққа жолдауында қалыс қалмайтын ол әлбетте білім саласы. Әсіресе өскелең ұрпақтың заманға сай білім алу назардан тыс қалған емес. Биылда мемлекет басшысы осы саладағы олқылықты саусақпен санап берді. Жыл сайын есігін айқара ашатын білім ордаларының санын көбейтуді тапсырды. Қазынадан қанша қаржы керек, ол жайында сәлден кейін. Экраннан алыстамаңыздар. Қазынадан 50 миллиард теңге бөлінеді. Қыруар қаржы мектептердің құрылысына жұмсалмақ. Нәтижесінде апатты жағдайдағы мектептер мен үш ауысымды білім ордаларының мәселесі шешіледі. Ерлан Сағадиев басқаратын министрлік 500 орындық мектеп салу үшін шамамен 1,5 миллиард теңге қажет деп отыр. Бұған дейін, яғни 2015-2019 жылдары 52 мектептің құрылысына ұлттық қордан 280 миллиард теңге бөлінді. Соған қарамастан, әлі де 16 апатты жағдайдағы білім ордасының мәселесі басы ашық күйінде қалса, мыңдаған оқушы үш ауысымды мектепте оқуға мәжбүр. Ал олқылықтың орнын толтыру үшін елімізде жыл сайын 100-ге жуық мектеп салынуы керек дейді жауапты министрлік. 2015-2017 жылдары ұлттық білім беру деректері базасында 204 үш ауысымды және 105 апатты жағдайда білім беру мекемесі бары белгілі болды. Біз үш жылда 109 мектептің құрылысын аяқтадық. Қазір 41 жаңа нысанның құрылысы жүріп жатыр. Осы мақсатта ұлттық қордан республикалық және жергілікті бюджеттен 280 миллиард теңге бөлінді. Мерлан, мемлекет басшысы бизнесті көтеруге қатысты нақты тапсырмалары берді. Бұл жайында мамандар пікір қандай? Жолдау кәсіпкерлер үшінде жағымды жаңалыққа толы болды. Дәл осы іскер азаматтарды қолдау мәселесін елбасы әрдайым басты назарда ұстайды. Қолайлы жағдай жасау керектігін үнемі айтады. Яғни ақсап тұрған қайта өңдеу саласын дамыту алдағы міндет. Осы мақсатта өңдеу секторына жыл сайын 500 миллиард теңге бөлуді тапсырды. Жалпы жарты жылдың ішінде бұл сала 7,19 триллион теңгенің өнімін өндірді. Көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 25%-ке артық. Әсіресе тау-кен өндірісінің жұмысы алға ілгерілеген байқауға болады. Мұндағы көрсеткіш
көрсеткіштер 2,5 триллион теңгеге жуықтаған. Тізімді өңдеу өнеркәсібі жалғастырады. Үштікті транспорт саласы қорытындылайды. Ал енді өңірлер бойынша бұл салада Атырау облысы көш бастайды. Астана мен Алматы қалаларда үздіктер қатарында. Кәсіпорындар салық есебінен қазынаға 2,5 триллион теңге қаржы құйылды. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 49,6%-ке артық. Президент жүктеп отырған басты міндет ішкі нарықты отандық өнімен қамтамасыз етіп экспортты арттыру. Мемлекет басшысы бұл орайда ұлттық банкке тапсырма жүктеді. Қаржы ұйымы кәсіпкерлердің ісін дөңгелетуге қолдау көрсетуі тиіс. Экспорт көлемін арттыруға басымдық беру керектігін айттыңыз. Бұл ретте сыртқа тасымалданатын өнім көлемі артты ма? Статистика не дейді? Дастан, сұрағыңыз өте орынды. Мәселен, еліміз Еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдермен сауда байланысын нығайтып отыр. Сандарға сүйенсек, алыс-беріс көлемі 10%-ке өскен. Жарты жыл ішінде одақ елдерімен сауда-саттық көлемі шамамен 11 миллион долларға жетті. Оның ішінде экспорт 3 миллион асты. 3 миллионнан асса, ал импорт 7 миллионға жуықтайды. Әсіресе Қазақстан мен Ресейдің ынтымақтастығы нығая түскенін байқауға болады. Ресеймен тығыз экономикалық байланыс төл теңгемізге әсер етті. Қазір елімізге ақша айырбастау бекеттерінде ақш валютасы 372 теңгеге саудаланып жатыр. Сарапшылардың пікірінше доллардың қымбаттауына рубльдің әлсіреуі әсер еткен. Экономика жаңалықтарының реті осындай, басты ақпараттық арна қосылып болсын. Дастан, сөз кезек өзіңізде. Рахмет. Экономика жаңалықтарымен таныстырған әріптесім Мерлан Алтынбек болатын. Кадрлық саясатты оңтайландыру және төлем жүйесін реформалау бойынша жобаның арқасында мемлекеттік қызметкерлердің жалақысын 2,5 есеге арттыру мүмкін. Мемлекет басшысы кейбір мемлекеттік органдарда пилоттық режимде инновацияларды енгізудің нәтижелерін жариялады. Атап айтсақ, Маңғыстаудағы мемлекеттік қызметтің тартымдылығы туралы пилоттық жоба сөз болды. Бір орынға 16 адам өтініш берген. Жаңа модель мемлекеттік қызметкерлердің жалақысындағы айырмашылығы 70-тен 10%-ке дейін қысқарып, оны 150%-ке ұлғайтты. Оптимизация государственной службы прежде всего. Мемлекеттік қызметті оңтайландыру ең бастысы басқа қоғамдық бастамаларды жүзеге асыруға көмектеседі. Қазіргі уақытта халықтың көпшілігі, құзіретті мамандардың көпшілігі жалақының аздығы және басқа да проблемалар себебінен мемлекеттік қызметке баруға мүдделі емес. Мемлекеттік жалдау саясатын жетілдіру жалпы мемлекеттік саясатты жетілдіруге көмектеседі. Келесі кезек баспасөзге шолу айдарында күнделікті газет журналдар не жазып, не жариялап жатыр. Бұл туралы әріптесім Нұршапағат Несіпбаев айтып береді. Нұршапағат, сіз эфирдесіз. Қайырлы күн. Дастан, мемлекет басшысының жолдауы өзек болған мақалалар жайлы сәлден соң баяндаймын. Өмірдің өзекті мәселелері қозғалды. Республикалық Айқын газетінде жарияланған мақала осылай аталады. Авторы осы басылымның бас редакторы Нұртөре Жүсіп. Мақала Ақордадағы алқалы жиынның тың форматта ашық жағдайда өткенмен басталады. Ары қарай президенттің шенділерден қалай жауап алғаны баяндалады. Сондай-ақ мемлекет басшысы қадап айтқан отандық өндірушілерді қолдау және салық амнистиясы сияқты өзекті мәселелерде мақалада көрініс тапқан. Экономика және руханият саласындағы жаңа қадамдар ел дамуына жаңа қуат, соны серпін беретіндігі даусыз. Жолдауда айтылған салық амнистиясы барша отандастарымызды. Оның ішінде кәсіпкерлерді толғандырып жүрген көкейтесті мәселелердің бірі. Бизнес өкілдеріне қолдау көрсету, шағын және орта бизнесті дамыту барысындағы батыл қадамдар ел ішіндегі атқарылуға тиісті кемел істерді дамытуға мүмкіндік береді. Елбасының отандық тауар өндірушілер мен жергілікті тұтынушылар арасындағы нақты байланысты нығайту арқылы ғана ел экономикасын күшейтуге болатындығын баса көрсете отырып, жұмыла жүзеге асыратын істерді санамалап беруге жолдаудың құндылығын арттыра түспек. Шолуымызды ары қарай еліміздің баспасылымы Егемен Қазақстанда жарық көрген мақаламен жалғастырамыз. Мәртебелі мамандық өз мінбесіне шығады. Қалың оқырманға осындай атаумен жол тартқан мақалаға білім саласындағы өзгерістер өзек болған, соның бірі келесі жылы әзірленетін педагог мәртебесі туралы заң. Келесі жылы елбасының тапсырмасымен педагог мәртебесі туралы заң әзірленетін болды.
Біз осы кезге дейін мұғалім мәртебесі төмендеп кетті дегенде әртүрлі эмоциямен айта беретінбіз. Ал егер мұндай заң қабылданса, эмоцияға орын қалмайды. Мұндай заң Қазақстан Республикасындағы педагог кадрлардың мәртебесін, құқығы мен міндеттерін нақты белгілеп, қоғамда үлкен өзгеріс болады деп ойлаймын. Осы заңда педагог деген құрметті атаққа кімдер лайық болатыны да нақты көрсетілуі тиіс. Осылайша мұғалім деген мәртебелі мамандыққа қоғамның көзқарасы өзгеріп, осы мамандықты алып жүрген әріптестерімнің де жауапкершілігі арта түсері сөзсіз. Дастан, бүгін мендегі бар ақпарат. Әзірге осы, сөз тізгінін өзіңізге беремін. Рахмет, баспасөзге шолу жасаған әріптесім Нұршапағат Несіпбаев болатын. Жалпы осы ұстаздар мәртебесі мәселесін халық жаппай талқылауға кірісті. Соның ішінде жылына 1500 педагог кадр даярлайтын Батыс Қазақстан мемлекеттік университетінің ғалымдары бар. Сонда олар отандық жоғары оқу орындары бәсекеге қабілетті кәсіби маман даярлауға күш салатынын айтады. Бұл ретте шетелдік үздік оқу орындарымен әріптестік байланыс орната отырып, жаңашыл бағдарламалар қабылдаудың маңызы арта түспек. Осы жерден тізгінді тарттық, жаңалық күтіңіздер.